Я толқанда келесем, бізде жақсы дәнекерлеушілерге сұраныс жоғары. Енді бұйыртса Асқар, сондай жастарды тәрбиелеп шығарса, қатары көбейеді деген сенім бар. Енді алдағы 25 жылда барлық мамандықтың 35% автоматтандырылады. Осыған байланысты 83 миллион кәсіп түрі жойылады. Америкалық Оксфорд университеті мамандары осындай ақпар берді. Ал 2030 жылға қарай жер жаһанда 85 миллионнан астам маман тапшы болады деген болжам бар. Бұл жайында Фариза бізге толық айтып беруге дайын. Фариза, қайырлы таң, сонымен қандай ақпаратпен бөлісесіз? Қайырлы таң. Иә, заман ағымына қарай белгілі бір мамандықтарға сұраныс артып, енді бір мамандықтар қоғамның қажетіне де жарамай жатыр. Бұл қандай мамандықтар, қай салада, ол жөнінде шарттарап айтарымды айтам. Германияда инженерлер мен IT мамандары жетіспейді. Сарапшылардың сөзіне сенсек, 2030 жылға қарай мемлекеттік мекемелердің өзіне 730 мың компьютер тілін меңгерген мамандарға жет болады. Бұдан бөлек Германияға электриктер мен жүк көлігін жүргізетіндерге сұраныс артып келеді. Жалпы бұл елде жыл сайын кәсіпорындар мен зауыттарда механиктер, дәнекершілер, сантехниктер, құрылысшылар мен автоэлектриктер қажет. Бірақ бұл мамандықты оқып жатқан жастар жоқ. Сондықтан үкімет оларды оқытуға арналған тегін бағдарламаларды енгізуді көздеп отыр. Германияда логистика саласының мамандары жетіспей, трамвай, автобус, жүк көлігі жүргізушілері аса қажет. Сондай ақ цифрлық технологияның дамуына байланысты IT мамандарына сұраныс жоғары болып тұр. Ал ақшта 9,6 миллион жұмыс орны бос тұр, ал 6 миллион 400 мың адам жұмыссыз, әсіресе дәрігерлер жетіспейді. Ұлыбританияда да осындай жағдай. Қазір 130 мыңға жуық вакансия бос, бірақ жұмысқа орналасуға ешкімнің құлқы жоқ. Өткені жалақас. Былтыр жыл соңында Англия, Уэльс және Солтүстік Ирландия көшелеріне 100 мыңға жуық медицина қызметкері айлықты 19% өсіруді талап еткен еді. Ал билік болса үнсіз. Сағат саны көп, оның үстіне жұмыстың өз ауыртпалығы бар. Өкінішке қарай алатын айлығымыз біздің бар қажетімізді өтемейді. Дүниежүзілік экономикалық форумның мәліметі бойынша 2025-2030 жылдары сұранысқа мына мамандықтар ие болады. IT дәрігер, дата сарапшы, трендвотчер, биоинженер, урбанист, эколог, жоба менеджері, жасанды интеллект бойынша маман. Сондай-ақ, ұйым болжамына сенсек, 2030 жылға қарай кей салада автоматтандыруға байланысты 85 миллион адам жұмыссыз қалуы мүмкін. Соның ішінде турагент, курьер, фастфуд аспаз, есепші, күзетші және полиция қызметкерлері. Ал дәрігер, әлеуметтік қызметкер, кәсіпқой спортшы, жазушы және мұғалім сұранысқа ие мамандықтар ретінде қала береді. Халықаралық еңбек ұйымының мәліметі бойынша әлемде әрбір төртінші адам өз мамандығы бойынша жұмыс істемейді. Диплом болса жұмыс жоқ, жұмыс болса маман тапшы. Бұл еңбек нарығындағы теңсіздік болып қала бермек. Мендегі бар ақпарат осы, әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Фариза, ақпарыңа жалғастырайық.